Сіздер достар, амансыздар ма? Бүгін біз сіздерге Қазақстандағы ең керемет миы тез істейтін адамдардың біреуін таныстырамыз. Мұндай адамдар Қытайда бар болса 1 миллиард 300 миллион Қытайда бар болса 2-3. Ал біздің 20 миллион қазақтың ішінде мұндай талантты адамдар бар. Бүкіл Қазақстан көлемінде бұны жалғап таратып, таныстарыңызға, туыстарыңызға жіберіңіздер. Мұндай кісілер біздің қоғамға үлгі болу керек. Ал қазір соның дәлелін көрсетеміз ағайындар. Ал бұл кісінің ерекше таланты кез келген санды кез келген санға көбейту, кез келген санды кез келген санға бөлу. Өте қиын күрделі есептерді бұл кісі шемішкедей шағып тастайды. Ал қанекей кеттік. Бұл кісінің алдында ешқандай көбейту құралы жоқ, ешқандай несі жоқ. Мен мұнда жазып берем, анық болу үшін. Ана кісі сұрақ қояды, үлкен кісі ешкімді алдамайды. Міне мына жерде куәгер кісілер отыр. Ал, көке. Ал мен соныншы санды 2-ші санға көбейтіп қоямын. 525 көбейтіп 35. 18375. Тура. Ура. Бәрекелді. Мен тіпті жазып үлгермедім. Екінші сұрағыңызды қойыңыз. 685. Қайта қойыңыз. Қайта қоямын. 685 көбейту 335. 685 көбейту 335, Бол отыр. Екі жүз 29.475. Тура. Ура. Бәрекелді. Мен бөлуден берем. Бөлуден күрделірек беріңіз. 884. 888. Bölüm 22. 888, 22. İyi. 40 бүтін 136. O del tura. 40 бүтін 136. İyi. Тағы бір күрделірек. Бөлуден. Bölü. 428'nin 440. 12.840 ekan. Bölüm 426 442. 12.840. 12.840 мынау есептенбейді. 442. 442, ya? Bölüm 440. 442. Жиырма тоғыз. 29. Не істейміз ол? Тақсам болып кете береді. Есептеп көреміз қазір өзіміз. 12.840 бөлу 442. 29 бүтін бәлем мыңнан бірдеме. Болды. Ал енді жарайды, осы жерден сұрағымызды тоқтатамыз. Ал күмәндарыңыз болса міндетті түрде астына жазыңыздар, хабарласыңыздар. Бұл кісінің аты компьютер, миы компьютер. Аты Бейсенжан. Бейсенжан. Алматы Ұзынағашта тұрады. Ал қалғанын енді бұл кісінің көтеріліп тамып, бүкіл Қазақстанға танымал болып, таныссыз танылғандар қатарына қосылуына сіз де бір үлесіңізді қосыңыз, жалғап таратыңыз, пікіріңізді жазыңыз. Қаласаңыздар бұл кісіге хабарласып сұрақ қойсаңыздар болады, мен арқылы. Ал бұл кісінің TikTok парақшасын ашам, парақшасына міндетті түрде тіркеліп, бұл кісіні қолдаңыздар, мен белгілеп кетем. Әр қазақ бір-бірін қолдау керек. Осындай таланттылар бүкіл қазаққа үлгі болу керек. Қайдағы бір жайдағанандай ырбыңдап билегендер емес, өтірік бір хайып жасағандар емес, нағыз осындай таланттыны біз бетке ұстау керекпіз. Дұрыс па? Дұрыс.